Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгін біз сауатташу негіздері пәнінен тамақтану әдебі ха әріпімен дыбысы тақырыбында сабақ өтеміз. Сабағымыздың мақсаты тамақтану әдебімен танысады, сұрақтарға толық жауап береді, сөздегі ха дыбысының орнын ажыратады, жазу жолын, жоларалық кеңістікті, жолдың жоғарғы және төменгі сызығын сақтап, әріп элементтерін жазады. Сабағымызды бастамас бұрын психологиялық ахуал жүргізейік. Ұстаз тілін алатын мен әдепті баламын. Жақсы оқып сабақты күнде жұлдызша аламын. Ал енді оқушылар жаңа тақырыпқа назар аударайық. Тамақтану әдебі. Салауатты тамақтану дағдылары. Сәлем, менің атым Руслан. Бүгін мен салауатты әдеттер жайында айтып беремін. Таңғы, түскі және кешкі асты күнделікті бір уақытта ішкен дұрыс. Негізгі астар арасында жеміс-жидек немесе аздап жаңғақ жеуге болады. Әрбір асқа кемінде 20 минут бөліңіз. Тамақты аздаған бөлшектермен жеңіз, асықпай шайнаңыз. Тамақты рахаттанып ішу үшін басқа заттарға алаңдамауға тырысыңыз. Ұялы телефонға, теледидарға немесе компьютерге. Тамақтың орнына гаджетке назар аударғанда, миыңыз нені және қанша мөлшерде жегеніңізді білмей қалады. Сондықтан, тамақты шамадан артық жегендіктен, кейіннен өзіңізді нашар сезінуіңіз мүмкін. Қаптамадағы өнімдерді сатып алғанда міндетті түрде жапсырмасын оқыңыз. Жарамдылық мерзімін қараңыз. Сақталу мерзімі өтіп кеткен өнімді ешқашан тұтынбаңыз. Жапсырманы мұқият оқыңыз. Трансмайлардың, тұз бен қанттың мөлшер көп өнімдерді алмаңыз. Неліктен екендігін қазір түсіндіремін. Трансмайлардың қоректік құндылығы жоқ. Олар семіздікті, диабетті, жүрек бұзылысын және басқа ауруларды туындатады. Тұз судың іркілуіне апарады. Судың организмдегі артық мөлшері қан тамырларындағы қысымды көтереді. Бұл жүрекке, бүйрекке және миға артық жүктеме түсіреді. Осының барлығы түбінде жүрек ұстамасына, миға қан құюына, бүйрек бұзылыстарына және басқа ауруларға апару мүмкін. Қант энергия көзі болғанымен, тәттіге, әуестік, семіздікке, диабетке және басқа ауруларға апару мүмкін. Осы ережелердің барлығын орындауға тырысыңыз. Сонда денсаулығыңыз мықты болады. Оқушылар, ненің суреті бейнеленген? Дұрыс айтасыңдар, Айдахардың суреті бейнеленген. Айдахар дегенде қандай дыбыс естіліп тұр? Ха дыбысы естіліп тұр. Ха дыбысы, оқушылар, дауыссыз дыбыс. Сол себепті ол көк түспен бейнеленеді. Ха дыбысының мынау баспа түрі, ал мынау жазба түрі. Енді бейнероликті тамашалайық. Бүгін біз сіздермен әліпбиді оқуды бастаймыз. Бұл кітап әріптер мен сөздердің сиқырлы әлемі деп аталады. Кітап жай кітап емес, сиқырлы кітап. Енді балалар мұқият зер салып қараңыздар. 1, 2, 3. Ха әрпі. Ха әріпі. Жиһаз. Жиһаз. Айдахар. Айдахар. Гаухар тас. Гаухар тас. Оқушылар, енді оқулығымыздың 100-ші бетін ашамыз. Ха дыбысына берілген сөздерді оқимыз. Гау-хар, жи-хаз, қа-хар, қа-хар-ман. Оқушылар, ха дыбысы сөздің ортасында ғана кездеседі.
Оқушылар, х дыбысының бас әріпінің жазылуына назар аударайық. Солға қараған көлбеу сызық, солға оңға қараған қармақша. Кіші әріпі түзу көлбеу сызық, солға және оңға қараған қармақша. Ал енді сауатташу негіздері пән дәптерімізге дәл осылай жазып шығамыз. Ал енді оқушылар, табыс ағашына сабақты түсінсек қызыл алма, жартылай түсінсек сары алма, мүлде түсінбесеңдер жасыл алманы ілеміз. Назар аударғандарыңызға рахмет.